Шахардағы тұрғындардың Тараз энерго орталық мекемесіне жылу мен ыстық суға қатысты қарызы қазір 500 миллион теңгеге жеткен, тіпті кей азаматтардың берешегі 900 мың теңгеден. Сондықтан мамандар үй-үйді аралап, қарыздың төленуін талап етуде. Кәсіпорынның өкілдері берешегі бар азаматтарды жылуға қатысты жылдар бойы жинақталған қарызын тез арада төлеуге шақырады. Сонда ғана жылумен қамтуда кемшін тұс болмайтынын алға тартуда. Мәселен, 10-шы мөлтек ауданындағы 167-ші пәтер иелерінің кәсіпорынға берешегі 343 мың теңгеге жеткен. Қомақты қаржы әрине, бірақ бұл үйдің тұрғындары түрлі себептермен қарызды төлей алмадық деп ақталады. Салдарынан рейд барысында мамандар бұл үйді ыстық судан аштыратты. Бұл бір ғана мысал. Қарызы бастан асатын өзге де тұрғын үйлердің де ыстық су құбыры кесілді. Бұдан бөлек Тараз энерго орталық мекемесі халыққа түсіндіру жұмыстарында жүргізуді назардан шығармапты. Осылайша 19 миллион қаржы тиісті жеріне қайтарылған. Айта кетейік, қарызды төлеу үшін дәл осы мекеме өз жеңілдігін жасап отыр. Есептелінген үстемақыны пене барлық основной негізгі қарызды төлеген жағдайда үстемақыны алып тастауға рұқсат етілген. Және де одан бөлек біздің қызметкерлер сот орындаушылармен бірлесе отырып қарызы үлкен пәтерлерді рейд жасаудамыз. Одан да бөлек егер нақты төлемеймін деген абоненттер болған жағдайда біз оларды дәнекерлеу бригадасыменен, то есть сварщиктерменен ажыратуға мәжбүрміз.